Апалы сенс қараш, мына көйлекпен Кантерлоттағы жыл сайын өтетін кешке барам. Ия, мысығым, оны өзім тіктім. Сұрағаның үшін рахмет. О, мысығым, әрине маған көмектесуіне болады. Не дейсің? Тағы да көмектескің кеп тұр ма? Көп рахмет саған. Абайла, көп қозғалма. Сүйкімді пони, сүйкімді пони. Сүйкімді пони, сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони, әлемге ғажайып нұрыңды түк. Риясыз көлкі, мейірім, шыжүрекпен сыйларсың бізге. Түрлі оқиғаның, сәніміз ғажайып біздің әніміз бұл. Сүйкімді пони, дос болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Жолы болған пони. 14-ші бөлім. Сәлем, Рерити! Шш! Реритидің ойын бұзуға болмайды. Ол не істеп отыр? Көлікке ұқсайды. Солай шығар, өйткені бұл тігін цехі ғой. Сендерге көмегің керек пе? Ойыңды бөлгенім үшін кешірші, бірақ маған көмегің қажет. Түймесін тігіп бересің бе? Керемет кешке кетін көлігің ғой? Жоқ. Сен мына көне көйлекті кимегенің дұрыс. Кешке арналған жаңа әдемі көйлек керек екен. Оны қуана-қуана өзім тігіп берем. Рерити, ниетіңе рахмет, бірақ әуреленбей-ақ қойсаң да болады. Сенің жұмысың онсыз да көп, маған осы көйлекте жарай береді. Twilight Sparkle. Көйлек тігем дедім бе, тігем. Бірақ... Сөзді ғой. Мен жоқ деген сөзді білмейм. Онда жарайды. Рахмет, Рерити. Мен сенің шебер екеніңді білем ғой. Көйлектің әдемі болатынына сенімдімін. Өзім тауып көрейін, Applejack. Сен де көйлекке келдің бе? Көйлек? Қойшы. Мен еске тігіммен барам. Шын айтып тұрсың ба, Applejack? Барлық пони кешке арнайы киім киіп бару керек. Солай ма? Онда етігіңді аздап болса да, жаңалап берсем қалай қарайсың? Жарайды, өзің біл. Өтініш айтып тұрған өзің. Бірақ тым сән деп жібермеші өтінем. Жарай ма? Жарай. Абайла! Кешіріңдер, жаңа әдіс жасай алмадым. Мен таптым! Саған да кешкі көйлек тігіп берем, Rainbow Dash. Қандай көйлек дейсің? Саған, бәріне көйлек тігем. Әрине, Pinkie Pie-ға да, Fluttershy-ға да дайын болған кезде бәріміз сән үлгісін көрсетеміз. Бұл ойың тамаша екен, бірақ бәріне үлгіресің бе? Әрине, оңай жұмыс емес, бірақ бұл менің сүйікті ісім ғой, әрі көңілді болады. Иә, көңіл көтергенді жақсы көрем. Онда келістік, сән үлгісін көрсетеміз, жұлдыз боламыз. Сен сонда әдемі сәнді көйлектерді 1, 2, 3, 4, 5 және өзің бар 6 пониге арнап тігуің керек, үлгересің бе? Applejack, сенің айтқаныңа қарап қиналып кеттім ғой. Ине жіп, іске кірісіңдер. Twilight-тың көйлегінің үлгісі дайын. Енді әдемі түс таңдаймын, сосын шақтап тіге бастаймын. Атқарамын адал бұл ісімді, әшекемен безендіремін мен. Twilight-тың көйлегің әр сасақ бұл ісіме көмек. Жеті рет өлшеп алып бір рет кесемін. Шабыттанамын, жаңылмаймын. Мен әр бөлшегі маған маңызды. Үлкен тапсырыс тұр алдымда. Жұмыс аяқталып қалды да. Бұл саған Applejack. Мына үлгілер Pinkie Pie-ға келеді. Fluttershy-ға ерекше. Нәзік көйлек керек, әдемі болу керек. Tartan.
бәрі жинақы Әлгекті Салам Жан жағына Ұшқанды жақсы көреді ол Бұлтармен жарысып самғайды Түкті желді өзін озады Керемет әсем көйлек Бұл саған Рейбунеш Өлшеймін, қиямын, көктеймін, бігемін Асықпай Үтіктеп, иығын келтіріп, бұл түгінші өнері. Міне, аяқтадым. Көздеріңді ашпаңдар. Алашыңдар. Бұл сендердің жаңа көйлектерің. Ал, Эпплджек, көне етігің туралы не айтасың? Әдем емес пе? Тойлай, ал мұна көйлек саған. Мен әр көйлекті, әр понидің ерекшелігіне қарай тіктім. Мұна көйлектің түсін ұзақ таңдадым, Rainbow Dash. Саған сәтті шыққан сияқты. Қалай ойлайсың? Саған да өзіңді күнайтын шығар, Fluttershy. Көктемнің лебі есіп тұрғандай. Pinkie Pie қараш, күлгін көйлек. Сүйікті түсін, көйлектер әдемі, иә? Саған, олар... Я, олар... Олар шынымен сонда... Ерекше, шын айтам. Ерекше? Маған ерекше найт. Жақсы екен. Не болды? Сендерге ұнамады ма? Олар өте әдемі. Саған алғысымыз шексіз. Оларды күндемей, түндемей тіктің. Менің көлегім өзім ойлағандай керемет емес. Өзі сұрады ғой. Көлектер өзіміз ойлағандай болмады дегіміз келген. Я. Жарайды. Еш нәрсе етпес. Мен де үлгі деген жетерлік. Бұл бір нұсқасы ғана ғой. Сендер досымсыңдар, сондықтан 110% көңілдеріңнен шыққанын қалайым. Ойымдамаңдар. Оларды қайтадан тігем. Ререте, олай істемей-ақ қой. Бәрі тамаша. Көйлектерің өте тамаша болғанын қалайым. Сендер ғажап деп айтасыңдар деп ойлайым. Рас айтасың ба? Біз олай талап етпейміз. О, не дегенің? Бұл өзімнің талабым қой. Жарайды, онда саған тағы да рахмет, Рерите. Қайдан ғана келістім екен? Сәлем, мені шақырттың ба, Рерите? Fluttershy, сенің жаңа көлегің дайын. Оны толықтай өзгерттім. Саған ұнайтынына сенімдімін. Ал, не айтасың? Маған ұнайды. Жайған айта салдың ғой. Жо-жоқ, олай емес. Өте әдемі екен. Әдемі? Әдемі. Ұнамаса ұнамады деп айт. Жоқ, бұл маған ұнайды. Ұнайма жоқ, қатты ұнайма. Екеуі де. Сонда қалай? Олай сұрай бермеші. Маған ойыңды ашық айтсаңшы. Бәр ойдағыдай. Айт деймін. Бұл керемет. Айт. Маған ұнап тұр. Айт деймін саған, айт, қане айтсаңшы. Жарайт, шынымен білгін келсе. Женгі тым тар, мойны шілтеріне үйлеспейді, шеті көп керілмеген, тігісі дұрыс емес. Матасы тым жыға, мына жерді теріс тігіспен тіккенсің, бірақ мұнда қатар тігіс, немесе кесте тігу керек еді. Сәннің өзі француз үлгісін емес, Прет-э-Портеге ұқсап қалған. Бірақ көйлекті өте әдемі тігіпсің. Белдігімдегі жұлдыздар ұқыпты түгілуі керек. Орионның белдігінде 4 емес 3 жұлдыз бар. Жұмыс көп, уақыт өте тығыз. Сенікі, арқашанда дұрыс қой демек. Түнге дейін аяқтау керек. Мен сенемін бәрі керемет. Pinkie Pie мына түс саған келет. Оны алыстан қарау керек. Бәрін қосып тігемін. Менің көйлегімде тәттілер болу керек деп ойламайсың ба? Жәрі. Шарлар ше. Жақсы. Жұмыс көп, уақыт аз, басыма керемет бір ой келді. Fluttershy, сен ұнатпай қалдың ба? Не күндемесең, Rainbow Dash? Әттің ай уақытым өте аз, сосын Эпплджектің көйлегі тағы бар. Түсу оңай ма? Әркімнің ойы бар. Талғамдары ерекше, жылдамдықты қосып аяқтауым керек қой. Мынау кіші аю емес, үлкен аю шоқ жұлдызы. Француз ән үлгісі керек, өтінем.
Жаңбыр жауса қайтем, галош керек. Шар көп болсын, жоқ шартым көп екен. Тәттілер көп болсын, татты азырақ болсын. Тоқта, таптым, лента көбірек болсын. Лента? Бұл кімнің көйлегі? Лента болса болсын. Не? Сенде бір нәрсені өзгерттейсің бе? Жоға көйлегімнің керемет болғанын қалаймын. Түсі ұнамай ма? Түсі жақсы, тек тағы әдемілей түсші. Үлгісі ұнамай ма? Үлгісі жақсы, бірақ керемет болса деймін. Жалпы менікі 20%-ға артық болса деймін. Біз сенің талғамыңа сенеміз. Осы үлгілерің керемет, көйлектердің барлығы әдемі. Бәрімізге де сол керегі. Бұл көйлектер егер қымбат болса, бола бердің қалта көтеретін. Ескертулерің де көтеремін. Деген кезде ұмытпасыңдар де. Өлшеймін, қиямын, көпеймін, тігемін, асықпай, үтіктеп, тиығын келтіріп, бұл түгінші өнері. Опал, мұнау мен тіккен ең нашар көйлек шығар. Жақсы, сендердің айтқандарың бойынша тігіп шықтым. Олай болса, ойларыңды жасырмай айтыңдар. Мәссаған! Керемет! Ғажап! Мұнау мен көрген ең керемет етік қой! Мен қалмаған дәл осы бүйе қой! Рахмет, Рерити! Сенге біз сияқты қуанып тұрсың ба? Әрине! Сендердің қуаныштарың менің қуанышым. Үлгергенім жақсы болды ғой. Айтсам сен бейсіңдер ғой. Хойту, тойту туралы естіпедіңдер. Кантерлоттағы ең атақты сәнгер ме? Аға, ол сендердің сән үлгілерің жайлы естіпті. Оған мен айттым ғой дейм. Ол Кантерлоттан сенің киімдеріңді көру үшін келеді екен, Рерити. Мәссаған! Сен оған киімдеріңді сатуыңа болады ғой. Сонда ісің алға жылжыр еді. Мәссаған! Керемет! Керемет! Қойту, тойту? Осында келе ме? Сөйтіп мұна көліктерді көре ме? Ия, көп ұзамай армандарым орындалады. Керемет! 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 Тамаша! Ойту, ойту! Ойту! Қара, ол осында келді! Осында! Осындаршы! Сабыр сақта, Рерити, көйлектер достарыңа ұнаса, демек оған да ұнайды. Жарқы не болды? Ая! Көрсетілім басталды деген сөз екен қой. Ерте заманнан бері Эквестрияның зиялы қауымы жан сұлулығын көрсететін понилер сәні туралы армандап келеді. Ондаған жыл күтті. Жоқ. Понилерге лайық көйлекті жүздеген жыл күтті. Жоқ. Ақыры, Эквестрияның көптен күткен сән үлгісі пайда болды. Енді Панивилияның өзіне ғана тән, ерекше сән көрсетілімін көріп көз айым болында. Неге бір түрлі қарап тұр? Қап! Біз артық кеттік бе? Жоға! Тек аздап мұна етік. Мұна сән үлгілерін кешкі көйлек дегеннен көрі қоқысқа тастауға лайық сияқты. Талғамсыздық деген осы. Мұна көйлектер мен көрген сән үлгісінің ішіндегі ең нашары, өте нашар. Осындай сұмдық нәрсені көруге көз шыдамас. Әрі мен де алтын уақытымды зая кетірдім. Мені жасыршы. Қане, шығып қошеметке бөлендір, Рерити. Сенің еңбегің ерен. Ия, әрине. Мен оны жасырмасын, Рерити ма тіккен? Осы ма тіккен? Ия, солай сияқты. Рерити. Қызығай. Рерити, саған не болды? Біраз көрінбей кеттің ғой? Енді ешқашан сыртқа шықпаймын. Панивилияға көрінетін бетім жоқ.
Бұрындарын дедім, бәрі құрмет дейтін, көйлек тігетінмін. Әдемі көйлектер тігетінмін, ал қазірші. Бәрі маған қарап күлет, бәрінің мазағын айналдым. Жоқ. Сен мазақ айналған жоқсың, Рерити. Оның рас. Шықшы, сөйлесейік. Менің мазамды алмаңдар. Жалғыз қалғым келет. Өз қайғыма өзім батқым келет. Ешкімнің көзіне көрінгім келмейді. Мен тіпті дұрыс қайғыруды да білмейді екем. Қандай өкінішті. Енді не істейміз? Жылаймыз ба? Бәріне осы жауап береді екенсің. Рерити-ді бұлай қалдырып кет алмаймыз. Ол енді мұңын кімге айтады? Оның жалғыз ғана мысығы бар. Оған уақыт берейік. Кетемін. Ешкімге білдірмей кетіп қалуым керек. Сонда қайда барам? Жолға не алып кетуім керек? Бар затымды өмірі жинап бітір алмаспын. Жалпы жер ауып кеткенде не алған дұрыс? Жылы киімдерді ме? Опал? Опал, ағашқа қалай шығып алғансың? Күте тұр мысығым, анаң қазір келер. Рейнбоу Дэш, менің мысығымды неге ағашқа шығарғансың? Сен үйден шығарып, бұны көрсету үшін басқа малымыз болмақ. Бұл не? Бұл сенік ме өзі? Мұна көйлекті саған арнап тігіп қойдық. Тігуді білетін Флаттершайдың арқасында көйлек дайын. Саған ұнай ма? Ұнай ма? Ұнай ма? Қап, оған ұнамай қалды. Жоқ, маған ұнамайды. Қап! Маған қатты ұнайды. Алай! Керемет жұмыс істедіңдер, достар. Өзімде оны осылай елестеткем. Сенің сән үлгіңе қарап тіктік. Саған ерік беруіміз керек еді, Рерити. Бірінші тіккен көйлектерің керемет болған. Бізді кешірші. Сен көйлектерді біз қалағанды етіп тігіп беруге тырыстың. Одан не шыққанын көрдік қой. Мен сендерді кешірдім. Кешіргеніңе рахмет. Бірақ енді ешқашан мықты тігінші бола алмайым. Солай екен ғой. Олай емес шығарау? Жарайды, бірақ уақытым аз. Екінші мүмкіндік. Сәнгердің жұмыс емес. Тамаша, аяқ астынан алма бәлішін жегім келіп кетті. Алма таяқшасы, алма лимонады, алма шырыны. Мұна көйлектің бәрі керемет. Бұл үлгілерді кім тіккен? Алға шығыңыз, сізді ел көрсін. Браво, браво, тамаша, ғашап. Рахмет, рахмет, көп рахмет сендерге. Қымбатты Селестия ханшайым, осы аптада менің өте дарынды досым Рерити бір нәрсені үйренді. Егер сен барлық понидің көңілін табуға тырыссаң, ешкімнің көңілінен шыға алмайсың, әсіресе өзіңнің.
ал мен басқа нәрсені ұқтым. Егер біреу көмегін ұсынса, мысалы көйлекті берем десе, шын ниетімен істеген ісін сынаудың керек жоқ екен. Сыйға сый жасау керек. Рарити, сәтті сән үлгісін өткізуіңмен құттықтаймын. Өзіңнің керемет көйлектеріңді Контерлоттағы ең тамаша дүкенімде сатуға рұқсат берсең, мен үшін үлкен мәртебе болар еді. Келесі сейсенбіге дейін әр үлгіден 10 көйлек тігіп қойсаң деймін. 14-ші бөлімнің соңы. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталған 2020 жыл.